сенат төрағасы қасым жомарт тоқаев ресей мемлекеттік думасының төрағасы сергей нарышкинмен кездесті тараптар қазақстан мен ресей ынтымақтастығының өзекті мәселелерін талқылады сенат төрағасы әріптесіне мемлекет басшысының жолдауы туралы жан жақты айтып берді біз президент нұрсұлтан назарбаевтың жолдауын мұқият зерделедік бұл маңызды құжатта ауқымды және өршіл міндеттер қойылғанын көріп отырмыз деді ресей мемлекеттік думасының төрағасы тараптар еуразиялық экономикалық ықпалдастықты дамыту мәселелерін де талқылады сенат төрағасы ұжымдық қауіпсіздік туралы ұйымды парламенттік ассамблея саясындағы ынтымақтастыққа қазақстан ерекше маңыз береді деп атап өтті халықаралық күн тәртібіндегі өзекті мәселелер талқылаған спикерлер украинадағы шиеленістің жалғаса түсуіне алаңдаушылық білдірді қасым жомарт тоқаев жағдайды реттеуге бағытталған президент нұрсұлтан назарбаевтың бітімгершілік күш атап өтті